Арайлап атқан таңдарыңыз шуақты болсын, қымбатты көрермен. Баршаңызды халықаралық эскимо күнімен құттықтаймын. Бүгін бізге балмұздақ дайындау үшін шеф-кондитер Құндыз Рахманқұлова келді. Қош келдіңіз, Құндыз ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін біз балмұздақ дайындаймыз, иә? Оған алдымен не керек, айтып өтсеңіз? Кілегей керек, одан кейін қойтылған сүт, шоколад. Кілегейді құямыз. Жай, немен айналдырамыз. Кілегейді алдымен баяу жылдамдықта миксермен жақсылап араластырамыз. Сәл қоюланғаннан кейін қойтылған сүтті қосамыз. Қойтылған сүтті аз-аздан сала берсек болады. Болды. Дайын болды сливкемен. Құрметті көрермендер, былай көрсетейік, Құндыз ханым. Міне, осындай болғанға дейін миксермен жақсылап кілегейімізді араластыру қажет. Балмұздақ жартылай дайын, енді осындай қағаз ыдыстарымызға, немесе үйде қадымғы ыдыстарға сала берсеңіздер болады. Сізден еще шоколад құйылады. Балмұздақты осылай тегістеп аламыз. Енді бұған таяқшамызды орналастырамыз дәл ортасынан. Эскимо балмұздағын біз қазір тоңазытқышқа жібереміз. Ол қатқаннан кейін шоколад глазурмен әрлеуге кірсеміз. Балмұздақтарымыз дайын қатты, енді шоколад глазурмен қаптаймыз. Шоколадымызды ертіп алдық. Құндыз ханым, шоколад глазурын қалай дайындауға болады? Қандай тәсілдері бар, айтып өтсеңіз? Шоколадты кілегеймен қосып араластырып, екеуін ерітеміз. Яғни микроволновкада ерітуге болады, немесе су моншасында ерітуге болады, иә? Иә. Балмұздақтарымызды мына ыдыстардан босатуымыз қажет. Ол үшін біз қайшымен сәл шетін қиып жіберсек, қалғанын қолмен алып тастауға болады. Құрметті көрермендер, негізі балмұздақтың тарихы бұдан да ертерек басталады, бірақ дәл осы күні 1922 жылы АқШ-тың Анава қаласындағы Христиан Нельсон деген тәттілер дүкенінің иесі эскимоға алғаш рет патент алған болатын. Осылай шоколад глазурмен қаптаймыз. Еще бірақ рет қана айналдырған дұрыс. Көрермендер, осымен біздің эскимо дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Ал біз дәмін татып көрейге. Балалық шақты еске түсіреді. Дұрыс айтасыз, нағыз бақытты балалық шақтың дәмі.